Сәлем достар, сіздермен таяқтағы шұжық дайындаймыз. Бұны корн-дог деп те атайды. Ол үшін бізге 100 грамм ұнға 1 жұмыртқа, жарты шай қасық шекер, жарты шай қасық тұз керек. Араластырамыз. Содан соң 200 мл сүтімізді құямыз. Ұнымыз іртік-іртік болып қалмауы керек. Жақсылап араластырып аламыз. Не осындай консистенцияда болады. Енді шұжығымызды таяқтарға орналастырамыз. Мен шұжықты осылай таяқтарға орналастырдым. Егер сіздерге бұлай ұнамаса, шұжықты бірінші қуырып алып, сосын барып таяқтарға орналастырсаңыздар болады. Шұжықтарымыз дайын. Қызып тұрған майға шұжығымызды салып қуырып аламыз. Қуырып жатқанда мұқият болыңыздар, қолдарыңызды күйдіріп алмаңыздар. Не осындай болып шығады. Барлықтарыңызға жасап көруге кеңес беремін. Сіздермен болған Жансая ас болсын.